Келесі шығатын топ Алматының сұлу ханшайымдары, Қазақ ұлттық аграрлық университеті ханшайым Алматы. Әдемі әзілді түсінетін астаналық көрермен. Сәлем! Ассалаумағалейкум! Алматыдан арнайы келдік. Сіздерді қыран топан күлкіге қарық қылмасақ та, кішкене жымитсақ деген мақсатымыз бар. Сондықтан да біздің бүгінгі ойынымызға астананың желіне тұн шыққандай емес, бір жаңбырдан кейін күн шыққандай қарап отырыңыздар. Басқа командалар әзілдей берсін, біз әңгіме айтамыз. Сіздер білесіздер, қазақта өте жақсы мақал бар. Қыздың назы 40 жігітті мас қылады дейді. Мына жерде, мына залда біздің назымызға қарап, біраз жігіттер бір қызып отқан сияқты ғой. Бізге қарамай ақ қойыңыздар, біздің назымыздың градусы жоғары. Жоғары деп қояды. Біздің назымызға қарап бір қызып отырған жігіттер сендерге қарап бірден естерін жиып алатын шығар. Сендерде бір нәрсе десеңдерші. ЗАГСқа туралы осы жерде айтайын ба? Қойшы, өзім айтам. Біле білсең, бізге де жігіт қарайды. Алина, дұрыс қой енді. Әрбір жігіт дүниеге келген соң өзіне тиісті жазасын алу керек қой. Қыздар, әдем-әдем болып неге өрісіп тұрсыңдар? Біле білсеңдер, сұлулық әлемді құтқарады. Негізі дұрыс айтқан. Бірақ осы сөзді айтқан адам ойын соңында маған жолығып кетсінші, жеке айтатын әңгімем бар. Қыздар, қойыңдар. Бізге қаншама жігіт қарап отыр. Қызға қанша қызға қарасан, сонша жарана түседі. Жігіттер, мына біздерге қарап отырыңыздар. Мыналарға қарап көңіл күйлеріңізді түсірмей. Манекен, сен бізді айтып отырсын ба? Қазына салфетка мен бетіңді бір сүртіп өтсең, бүкіл сұлуыңын салфеткада қалып кетеді ғой. Бейсің, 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 барсам демейсің, сағынып мен келсем, кейде сен келмейсің, мені кімді. Мән беріп қарасам, мақалдарым бәрі мыналарға арналған екен. Бізде мақал айтайық. Екі түйенің ортасында шыбын өледі дейді. Түсінбедім. Өзім түсінді, қозымыз қойш. Бейсің, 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 барсам демейсің, сағынып мен келсем, кейде сен келмейсің. Қыздар, Астанаға келдік. Осы сахнан пайдаланып, осындағы біраз жігіттерге назымызды айтайық. Осы жігіттер, сіздер түсінбейм. Неге сіздер көшеде әдем қыз кетіп бара жатса, көшенің навбетінде тұрып алып екі жігіт тұрып, бауырым, ана қызбен танысы, қой. Ондай әдемі қыздың жігіті болмауы мүмкін емес қой, дейсіздер. Жоқ, мүмкін. Сіздер барлықтарың солай ойлайсыздар. Ана қыз байғұспен содан кейін әлі ешқандай жігітпен жүрмеген. Еріні тіпті кеседен басқа жерге тимеген. Бейсің, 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 барсам демейсің, сағынып мен келсем, кейде сен келмейсің. Содан кейін тағы да неге біз көшеде кетіп бара жатсақ артымыздан, қарындас. Қарындас, шшт, шшт, әу, қау деп айғайлайсыз да? Жоқ, не ол қау, қау деген? Әресо, әу, қауға біз сын қалатты ойлайсыздар ма? Оған сынбайсыңдар ма не?
Жоқ! Мә! Не бол? Жай, іштеме. Содан кейін тағы да сіздер айтады кестер, қыздарды кездесуге шақырсаң, олар шыға береді, олар тегін қыдырады деп. Жоқ, есептесейік. Жоқ, сіздер кездесуге шыққан кезде, отырыстар ғой, кездесуге шыққан кезде, қалталарыңызға біз тамақтануға деп 10 мың теңге сауаласыздар, қыз баласы ғой, үйіне шығарып салам деп, таксиге 2 мың теңге сауаласыздар. Шаштарыңыз жусаңыздар, жудыңыздар, оның өзі общий шампун. А біз кездесуге қалай шығамыз? Ең бірінші мына шашымызды бұралаймыз. Ол прическа деп аталады, ол қазір 5 мың теңге тұрады. Одан кейін бетімізді әдемі қылып бояп аламыз. Ол 5 мың теңге. Мейкап деп аталады. Мына кірпік өзімдікі деп тұрсыздар ма? Онда ұзын қылып кірпік жабыстырып аламыз. Ол 4 мың тұрады. Жоқ, анық есептесетін болсақ, бастың өзінде 14 мыңға кіріп кетті тұрсыздар ғой. Міне, біз сіздерге осылай дайындалып шығамыз. Дұрыс қой, қыздар? Танчо, ойлаш. Солай дайындалып шыққан кезде жаңбыр жауып кетсе. Көз алдында 14 теңге жерге ағып жатады ғой. Әу, бірінші, екінші, үшінші орындар. Кәдімгідей бірінші орын елесет тұрым ба? Жоқ, сен мына сахнаға шығардан алдың, ана шашыңды буып берген адаммен сәл ақылдассай? Сен үшінші орынсың. Бүгінгі ойында тек мықты команда ғана жеңіске жетіп, кубоктың иегері атанады. Сонда не? Бізден басқа тағы бір үміттеніп келген ба не? Сіздермен бірге болған Қазақ ұлттық аграрлық университеті ханшайым командасы. Рахмет. Ханшайым тобы Қазақ ұлттық аграрлық университеті басшылығына алғыстарын білдіреді.